Франция астанасы Париж орталығында Риц қонақ үйі өртенді. Абырой болғанда құрбандар мен жапа шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Мейманхананың ең жоғарғы қабаты отқа оранған. Салдарынан ғимарат ішінде болған 150 қызметкер шұғыл түрде эвакуацияланды. Қазір тілсіз жаумен өрт сөндірушілер арпалысып жатыр. Оның таралу қаупі төніп тұрған жоқ. Оттың неден тұтанғаны әзірге белгісіз. Жалпы қонақ үй 2012 жылы жөндеу жұмыстарына жабылған болатын. Оның қайта ашылуы биылғы жылдың наурызына жоспарланған еді. Айта кеткен жөн, Риц әлемдегі ең қымбат мейманханалардың бірі саналады. Оған жұлдыздар мен атақты тұлғалар келіп тоқтайды.